Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен ОУР режимдегі 200 форманы тапсыратын боламыз. ОУР режимде кім жұмыс жасайды, солар квартал сайын 200 форманы тапсыру керек. Ол жұмысшыларға және өзіне төленген әлеуметтік төлемдерді көрсететін форма. 200 форма бізде бірінші квартал 2026-ны таңдаймыз. Вид декларации бізде первоначальная. Бірінші рет тапсырып тұрмыз біз 200 форманы. Одан кейінгі отчеттардың бәрі очередная. Если жабуға келетін болса, ликвидационная. Мына жерде признак резидентства, резидент РК. Ал мына жерде отдельная категория налогоплательщика, налогового агента, плательщик единого плательщика деген жерден таңдайсыздар. Көбіне бұл жерде, если олар тек өзіне төленген төлемдер болса, бұл жерде ештеңе таңдамайсыздар. Ал упрощенка режиміндегі 200 форманы тапсыратын кезде осыны таңдайсыздар. Упрощенкадегілер 200 форманы таңдайтын, тапсыратын кезде осы Д пунктін таңдайсыздар. Сосын мынандай, если собственное производство, жаңағыдай ауылдық, ауыл шаруашылығындағы өндірілетін өнімдерді өзі шығаратын болса, мына жерде таңдайтын категория бар. Если ОКЭДтеріңіз сондай болса, мына жерден таңдап аласыздар. Міне, КХ тапсырып, КХ, если КХ болатын болсаңыздар, осыны таңдайсыздар. А если ОКЭДтеріңіз жаңағыдай өнімдерді өндіретін болса, осы Д таңдайсыздар. Қазір бізге ешқандай нәрсесі келмейді, бізге тек ОУР режимде саудамен айналысады. Одан кейін численность работников. Сіздерде работник бар ма? Ойбай, бізде работник жоқ, работникіміз жоқ бізде. Тек өзімізге төлеген төлемдерді ғана көрсететін боламыз. Далее. Бұл жерде біз ештеңкені толтырмаймыз. Плата, сумма социального налога дейді. Барлық мына жерде бізде приложение толтырамыз. Өзімізге құйған төлемдерді толтыру үшін мына жерде бірінші приложение таңдап аламыз. Далее басамыз. Сосын бізде жаңағы толтырылатын приложениеміз шығады. Бұл жерде ИПН налог дегенді толтырмаймыз, ол жұмысшылардікі. Тек мына жерде қазір көрсетемін, в свою пользу дегенді ғана толтырамыз, қалғанының бәрі жұмысшылардікі. В свою пользу дегенді таңдап аламыз. Астырағына түсе бересіздер. Социальное отчисление, социальное отчисление. А бізде мына жерде вот, аха, ОПВР-іміз бар. Пенсионка в свою пользу деген қайда? Взносы, міне, пенсионный взносы, взносы работодатель. Міне, сіздерде мына жерде в свою пользу жаңағы пенсионканы, міне, мына пенсионка қанша доходтан төледіңіздер, соны жазып шығыңыздар деп тұр. Бізде бұл кісі минималкамен төлеген төлемдер бәрін. 85 000 теңгелік доходтан төленген пенсионкасы, 85 000 теңге деп жазамыз. 3 айға да осылай төлеп шыққан. Если сіздерде бір ғана ай болып төлеген болатын болса, бір ғана айын, если ешқандай ай төлемеген болса, ешқандай айды көрсетпейсіздер. Ал менде 3 айды да толтырған, төлеген ол кісі, мен осы жерде толтырып шықтым. Бұл пенсионкамыз кетті. Енді социальное отчисление. Социальное отчисление, социальный налог, социальное отчисление. Міне, социальное отчисление в свою пользу деген жерді ғана толтырамыз. Доход, қанша доходтан социальное отчисление төленді? Бізде минималкадан төленді, 85 000 теңге доходтан төледі. 85 000 теңге деп жазамыз 3 айға, 3 айға. Сосын медстрахование тоже в свою пользу деген таңдап аламыз. Міне, мына жерде қарайсыздар, осы глава, осы главадан сіздер в свою пользу деген таңдап тауып аласыздар. Медстрахование, міне, в свою пользу 85 000 теңгелік доходтан төленген деп, 85 000 теңге. Сосын далее басамыз. Бұл жерде енді расчетные показатели. Міне, мына жерде пенсионканы Сумма, қанша суммадан төледім, қанша сумма төледім, соны жаз деп тұр. Жаңа біз доходты көрсеттік қой, бұл жерде енді қанша теңге төлегенімізді көрсетеміз. 8,5 теңгеден төледік. Минималкамен 8,5 теңге көрсетеміз. Одан кейін сумма социального налога, мына жерде красный болып жанып тұрады. Осы жерден ол режимдегілер ай сайын социальный налог төлеу керек. 2 МРП. Бізде МРП қазір 2026-да 4325 МРП 2026 деп көріп болады интернеттен. МРП деген не? Оны кімдер төлейді? Ойбай, қанша МРП қазір? 2026 ставкасы келді. 4325 теңге 2026 жылы. Енді біз ИП-да ИП ОР режимінде өзіне ай сайын 2 МРП-дан төлеп отыру керек. Бізде қазір 4325-ті 2-ге көбейтеміз да. 4325-ті көбейтеміз 2-ге. Соны әр айға төлеу керек. 8650 теңгеден. Ойбай. 8650 теңгеден әр айға төлеу керек бұл кісі. 650 теңге. Егер де бұны төлемеген болса, әр ай сайын бәрін бірге жинап 3 айдікін төлей салады. Бұны 3-ке көбейткенде 25 950 теңге төлеу керек. Плюс пеня шығады. Если кешіктіріп төлеп жатқан болса. Бұл деген әр ай сайын төлену керек қой. Ал ол кісі төлемеген әр ай сайын, міне оны қайдан көреміз? Мен жаңа міне лицевой счетын ашып алдым. Яғни төленген ақшалардың бәрін көріп отырамын мен. Мына кісі өзіне ИП налогтың ақшасын салған. Сосын 905 пенсионный взносы работодателя, ОПВР бізге салынған, пенсионный фондқа салынған, социальный отчисление салынған, бірақ социальный налог бұл кісі салмаған екен. Тек 25 теңге тұр. Енді бұл кісі 25 мың жаңа 3 айда қосып соны салады. Сосын салғаннан кейін барып бізде лицевой счетта мына 103, 101-де былай шығады. Ал лицевой счетты сіздер қайдан көресіздер? Мына жерде лицевой счет дегенді басып аласыздар. Сосын сіздерде мына былай шығады. Сальдо по лицевым счетам дейтін. Осы жерден датаны таңдап алып, отправить етесіздер. Сосын мына жерде сіздерде файл дайын болып шығады. Соны скачать етіп аласыздар да, сосын былай көріп отыра бересіздер. Қанша сумма, қанша КБК-ға салынған, соның бәрін көріп отырасыздар. Қай ауданға прописка бойынша түскен ба, түспеген ба, соның бәрін көріп отырасыздар. Негізі төленген әлеуметтік төлемнің бәрі бізде прописка бойынша түседі. Ал налог бізде, социальный налог прописка бойынша түседі, ал социальный налог бізде ИП адресі бойынша түседі. Мына көріп тұрсаңыздар, мына жерде кодтары басқа. Сол үшін осының бәрін білу керек. Ары қарай кеттік, екінші форманы толтырайық. Мына жерде соцналогты төл жаздық біз, қанша теңге екенін. Сумма социального отчисления в свою пользу дейді. Жаңа суммасын сұрап тұр. Бізде доход емес, суммасы. Бізде минималка 4250 теңге. 4250 теңге. Мына үшінші айға деп бізге 4250 теңге салған. Одан кейін сумма взноса на обязательное соцмедстрахование дейді. Бұл кісі 5950 теңгеден 3 айға салған. 5950 теңге. Енді мына жерде жаңағы ОПВР-імізді төлейміз, жазамыз. ОПВР бізде 2026-да 3,5%, 85 мың теңге доходтан 3,5%-і 2975 теңге шығады. 2975 теңге. Міне 3,5%-і 2975 теңге шықты. Ол кісі 2975 теңге салған. Салған ба, салмаған ба, көріп аламыз. Міне 2975 теңгеден 8925 теңге тұр. 3 айы 8925 теңге түскен міне. Бұның бәрін негізі еговтан выписканы бүйтіп алып алып көресіздер ғой. Мен бұның бәрін көріп шықтым, соларды жазып отырмын енді. Оларды лицевой счеттан да бір қарап аласыздар. Полный ақшалар түсті ма, түспеді ма. Сосын мына жаққа отырғызасыздар 2975 теңге. Осылай отырғызып шығасыздар. 2975 теңге. Болды, өзімізге төленген төлемдердің бәрін отырғыздық. Мынау бізде ОПВР, медстраховка, социальное отчисление, соцналогымыз, мынау пенсионкамыз, бәрін отырғыздық. Төленген төлемдердің бәрін. Сосын мына жерде 2026 жылы көбісінде прописканы қате көрсетіп жатады. Прописка бойынша мына жерді көрсетесіздер. ИП-ның адресі бойынша мына жерге көрсетесіздер. Мына код орган государственных доходов, ИП налог и соцналог бойынша біз ИП адресіне төлейміз. Сол үшін бұл жерде ИП местонахождение, ал мынау место прописки дегенді көрсетесіздер. Оны қайдан көреміз? Мына жерде посмотреть профиль деп асты жағына түссеңіздер, мына тұрады. По месту нахождения 6008 6008 0903 0903. Бізде Жамбылский район. Мынаны көре салайық. 0903-ке түскен ба бәрі? Иә, 0903-те тұр. Мына жерге галочка қоямыз. Сосын проверить ошибку. Ошибка не обнаружена дейді. Болды, сформировать отчет етіп, отчетты ЭЦП-мен қол қойып жіберетін болады. Толтырғандарыңыз бір көріп алыңыздар. Бізде 2026 бірінші кварталына первоначальный отчет. Бізде жұмысшы жоқ, нөл көрсеттік бәрін. Мына қандай доходтан төленді, бәрі доходтарды көрсеттік. Пенсионкамыз мынау, мынау соцналогымыз, мынау 4250 теңге социальный отчислениеміз, мынау медстраховкамыз, ал мынау ОПВР, бәрін отырғызып шықтық. Енді подписать и отправить етеміз. Осылай қол қойып жібересіздер. Бірінші не обработанный дегенге келіп түседі ол отчетымыз. Бір екі минуттан кейін обработанный дегенге келеді. Сосын барып уведомлениесін ашып көресіздер. Мына жерде принять деп тұрады. Сол принять дегенді басасыздар да, қазір көрсетейін. Отырса, отырмай жатыр ғой. Міне, енді обработанный болды, принять етілді. Принять дегенді басамыз да, мына жерде уведомлениесін көреміз обязательно. Міне, прием документа принят деп тұр. Бұл приняттан кейін сіздер тағы 5 минуттан кейін көресіздер, мына жерде разнесена деп жаңағы отырғызған суммамыздың бәрі мына жаққа астына графикке түседі. Ол разнесена деген сіздің отчетыңыз отырды деген сөз. Мынау қабылданды болып тұр. Қазір разнесена деген шықса, суммаларыңыз бәрі отырды деген сөз. Если кабинет тез тұрса, тез тез шығады, тез тез отырады. Қазір ойланып тұр біраз. Осылай көріп отырасыздар 1-2 минут сайын. Мына жерде разнесена болу керек. Көрсете салайын десем, бұл да істемей тұр ғой. Міне, мынау жаңа толтырған формамыз, мынау соның уведомлениесі қабылданды ма, жоқ па, соны мына жерден көруге болады. Әлі бар дейді. Қазір мен 200-ші форманың нулевой отчетын тапсырамын осы кісіге. Оны да видео қылып сала саламын. Міне, көрдіңіздер ма, разнесена болды. Разноска документа бізде разнесена отырды, значит. Міне, бізде 8,5 теңгеден отырғызған пенсионкаларымыз 901, 101 деген, мынау 103, 101 жаңа социальный налог, 902, 101 деген бұл бізде социальное отчисление. Социальное отчисление мен соцналогты шатастырмаңыздар. Соцналогты О режимдегілер міндетті төлеуге ай сайын, упрощенкадегілер төлемейді бұны. Мынау социальный, ойбай, соцналогымыз, мынау социальный отчислениеміз 902, 101, 904, 101 деген медстраховка, 905, 101 деген ОПВР бізде болды. Мына отчетымыз отырды. Енді бұл жаңағы суммаларды қайдан көреміз отырған? Жаңа ақшалар алынды ма, алынбады ма? Міне, мына ақшалар бар еді ғой бізде лицевой счетта, осыларды отырғыздық біз. Бұл ақшалар алыну керек енді. Оны біз лицевой счеттан басынан алып көреміз біздің счетымызда. Отправить етеміз. Мына жерге в обработке болып тұр. Обновление жасасаңыздар, кейде сразу осылай шығады, кейде кабинет істемей тұрған кезде күтесіздер оны қайта қайта обновить етіп. Скачать етеміз. Ана, скачать етілді. Көреміз. Ана, бізде пеням шықты, медстраховка. Кешігіп төленгенге оған 100 теңге салынады минимум. Пенсионкаларымыз бәрі отырды. Және соцналог жаңа төлемеген еді ғой, осы минус болып шықты. Мынаны төлеу керек енді, сосын пеняларын төлеп шығады. Болды, осылай бір тексеріп аласыздар. Соцналогты төлеген кезде мына обязательно мына жерге қарайсыздар. Мына КГД ға төлеу керек, мына бұрынғы адресіне емес, мынаған төлеу керек. Соған төлетіп аласыздар. Болды, пеняларын бір тек төлетеді 100-100 теңгеден и соцналог төлейді.